Қырғызстанда 31-ші декабрға қарата коронавирустағы 56 адамдан анықталды. Бұл туралы республикалық штаб білдірді. Маалымат қалай қанның бишкек Бішкек шарында 41, Чуй облысында 1, Ош облысында 2, Талас облысында 2, Жалалабад облысында 7, Баткен облысында 3 адамдан вирус табылған. Әлемде бір сутқада 48 адам үйлдеттен сақайса, 2 бейтап көз жұмды. Бүгінгі стационарларда коронавирустан 257 бейтап, амбулаторлық түрде 319 адам дарылануда. Қырғызстанда пандемия Қазақсталғаннан бері 184.689 адам коронавирус жұқтырған. Ал ардың 179.826 киша еғіп жықса, 2.802 адам қызы болды.